1928 жылы осы күні әнші, КСРО халық әртісі, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының иегері, Халықаралық театр институтының мүшесі Роза Жаманова дүниеге келді. Ол гастрольдік сапармен көптеген шетелдерде болып, қазақ ән өнерін насихаттауға үлкен үлес қосқан. 1962-1979 жылдары аралығында Қазақ театр қоғамының төрағасы болған. 1922 жылы осы күні Қостанай драма театры құрылды. 1936 жылға дейін губерниялық театр, қалалық кеңес театры, кейіннен облыстық драма театры болды. Театр сахнасында шетел жазушыларының шығармалары басты орын алды. Сондай-ақ қазақ жазушылары Сәкен Жүнісовтың «Ажар мен ажал», Нұрлан Оразалиннің «Шырақ жанған түн», Ғабит Мүсіреповтің «Қозы көрпеш баян сұлу» пьесалары сахналанды. В 1889 жылдың осы күні американдық киноактер, кинорежиссер, сценарист Чарльз Чаплин дүниеге келді. Чарли балалық шағында клоун рөлінде бағын сынап пантомималарға қатысты. 1912 жылы АқШ-қа көшіп келіп, алдымен актер, сосын көптеген көріністердің авторы болды. 1917 жылы ол 1 миллион долларға келісім шартқа қол қойып, кино тарихындағы ең қымбат актер атанды. 1946 жылы осы күні өзбек әншісі, композитор, Өзбекстанның, Қазақстанның, Қырғызстанның халық әртісі Фарух Закиров дүниеге келді. Ялла ансамблінің әншісі, 1976 жылдан көркемдік жетекшісі болады. Ялла ансамблінің дүние жүзіне танылуы Закировтың шығармашылығымен тығыз байланысты. Ол «Бәйшешек», «Көңілді шайхана», «Үш құдық», тағы басқа әндердің авторы әрі орындаушысы. Бүгін дауыстың дүние жүзілік күні. Мерекенің мақсаты – біздің күнделікті өмірімізде дауыс қатынастың негізгі құралы ретінде және физика, психология, фонетика мен биология сияқты көптеген ғылымдардың зерттеуі арқылы дауыстың зор маңыздылығын көрсету. Бұл күн америкалық және еуропалық отоларингологтар мен логопедтердің, Португалияның медицина докторы Марио Андреаның күш салуының арқасында белгіленді.